ұрыс ханның есімі неге ұрыс ұрыс хан туралы сөз қозғағанда ойға түсетін алғашқы сұрақ ханның есіміне байланысты туындайды себебі ұрыс ханның есімі әдебиеттерде әртүрлі жазылып келеді соңғы кездерге дейін көбінесе орыс хан деген атпен белгілі болды зерттеуші сұлтанов ханның лақап есімінің орыс деген атпен белгілі болуын Орыс этнонимикасының фонетикалық түрі деп түсіндіреді зерттеуші қинаятұлы да оны орыс хан деп жазады және бұл лақап атаудың шығуын ханның түр түсінің орысқа ұқсауымен яғни сары шашты сары түсті болуымен байланыстырады кейбір авторлар ханның есімін арыс ырыс хан деп те жазып жүр орыс хан араб мұсылман деректерінде мұхаммед атымен белгілі орта ғасырлық деректерде 1375 жылдары бұл хандықты урус атты адам бастады айбек ханды тақтан тайдырған сол еді оның аты мұхаммед ал урус лақабаты болар деген мәліметтер сақталған сондықтан деректерге сүйене отырып біз ханның шын есімі мұхаммед ал ұрыс деген лақаб есімі расмен түркі тіліндегі ұрыс не шайқас деген сөзден шыққан деген пікірге сүйендік шыңғыс хан қазақ па тарихшы қаламгерлердің пікірі жазушы мағауиннің төрт томдық шыңғысхан атты деректі тарихи романы шыңғыс ханның тегінің қазақ екендігіне арналған шыңғыс ханның ең негізгі мұрагері қазақ халқы шыңғыс қаған мөрінің беті түрікше жазылған оны ешкім теріске шығара алмайды ал енді ойлап қараңыз орыс мемлекетінің мөрі ағылшын тілінде француз тілінде болуы мүмкін бе англия корольдігінің мөрі неміс тілінде болуы мүмкін бе түрік мемлекеті түрік тілінде сол сияқты толып жатқан мәселелердің бәрін нақтылауға тура келді мұхтар мағауин қазақстанның халық жазушысы қабдес жұмәділов шыңғысхан түрік түріктің ішінде қазақ тоқберген байтасов мен қазақтың шежіресіне де шыңғысхан бабамыздың қазақтың ұрпағы екеніне де күмәнім жоқ шыңғысхан біздің бабамыз біз түркілер оның ішінде қазақтар шыңғыстың ұрпақтарымыз қазбек иса әл әсердің сөзін оқып берейін шыңғыс хан алғыр ақылды шешімді саясаткер үйімдастырушы еді ол ежелгі шың араб заңдарын аудартып өз қауымына лайық келетін яса yasa, яғни ясак деген заң жазды сол заң бойынша әрбір дін әрбір қауым құрметті саналды сол себепті ол құрған мемлекетте ең ірі империяда жасайтын сүниттер мен шейттер буддистер мен яхудилер, христиан мен түріктер армяндар бір әке бір шешеден туғандай тату тәтті өмір кешті депті шыңғыс ханнан төрт жыл кейін өлген адамның сөзі осы адамнан артық шыңғыс ханға баға бере алмаспыз деп ойлаймын зейнолла сәнік